Бәріне сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Нұрасыл Аниматор. Бүгінгі видеода мен өзімнің TikTok арнамдағы видеолар жиынтығын көрсететін боламын. Видео басталмай тұрып, лайк және подписаться кнопкаларын басып қояйық. Ал ендеше, сәттілік! Тоңдырып тастаған өткен күнің, қурап солып қалды-ау еккен гүлің. Өткен баста ұйқысыз түнің, таңдар қайда төккен нұрын? Мұңға баттап таңат үздім, ұқсап қалды жүрегіме сіздің. Макси чай, Макси Ти, Макси Фреш. Макси чайды тағы да құйып жіберші. Жүзіңізден бүгін нұр шашырап тұр. Нұр емес, лампочка ғой, міне. Ойбай, ойбай демеңдерші, біздің туысқандар заманауи. Өзін өзі тану сабағында көздерімізді жұмамыз. Ашық аспан, жасыл жайлау. Жұм көзіңді! Жасыл жайлауда сен. Жұм көзіңді! Сұлулығыңыздың сыры неде енді? О, шешем мынау жауап берейін деп отыр ғой. Ебать, ұйықтап тұрып, бля, сосын ұйықтаған, не үшін ұйықтадым деп ойланып жатып, қайтып ұйықтап қаласың ғой, ебать. Гүлназ. Күшті. Ей, топас, сен не істеп қойдың? Бақаны өлтірдім. Ей, ана бақаның мамасы жылайды ғой енді. Жоқ, жыламайды. Мамасын өлтіріп тастадым. Кола ашып қарайғанша айран ішіп ағармайсың ба? Айран ішіп ағармайсың ба дегенше, өзіңе қарап алмайсың ба? Алдадым, алдадым. Ей, кімді алдадың? Таксистке ақшасын беріп, отырмай кетіп қалдым. Ішесің ба? Тоқта. Горилла ішіп маймыл болғанша, қымыз ішіп айғыр болмайсың ба? Досынан қарызға ақша сұраған кезде. 100 теңге ақша емес қой. Мен саған 100 теңге берем. Бір сағаттан кейін 200 қылып қайтармасаң, жаныңды алам. Бір, екі, үш. Ха, ұстай алмадың. Блин, үнемі сондай. Бір, екі, үш. Саған бұрын соңда жарықтың жылдамдығымен бірдей шапалақ беріп көріп пе еді? Жоқ, онда мәш. Жемей, мусорный жәшік құсамай. Так, 1 миллион теңге немесе банан дейді. Е, банан не қыламын мен? 1 миллион теңгені таңдаймын. Е, мынаны қазір көті қышып итеретін сияқты. Все, достар, таңдай берейін. Case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night. Ыстық кола, салқын пирожки! Ыстық кола, салқын пирожки! Достар, маған пишка бересіздер ма қарызға? Менде екі ақ пишка тек қана. Ей, ойнатып сен қалдыр ма? Менде тауып тұрған пишка, так, түсіндіңдер ма? Үлкенмін деп қаптаймасын, понятно, 0,8. Ред Булл ішіп бұқа болғанша, мынаны жеп қазақ болмайсың ба? Токио, Франция, духи Диор. Дресс-код черный, красный ковер. О, давай ана баланы әкетеміз. Ойбай, құтқарыңдар. Мені мамама апарыңдар. Жап аузыңды, біз сенен качок жасаймыз. 2 секундтан кейін: «О, мен супер качокпын, рахмет, жігіттер, барып мамбеттердің көттерін айырайын». Нан бар ма? Бар, бар. Е, алмайсың ба, не? Үйде бар. Жігіттер, біз Қызылға тоқтап тұруымыз керек, біз машинамыз өліп қалды. Я не машина, машина когда ломается, я не ломаю. Не болды, Айзере? Мен Санжардың қолын сындырайын деп едім, ол мені ұрып жіберді. Не ұрасың, Санжар? Сындырта салмайсың ба қолыңды? Мына жағдай сен басынан точно өткен ғой. Мына ручканы ақ тұр екен, ала салайын ба? Ей, жоқ, не қыламын мен? Бір сағаттан кейін. Көз күте тұр, мына жақтан ручка алайын. Рас ау. Ау. Маған ручка келе қойшы. Қазір. Ручка қаяқта? Қазір ғана мына іште тұр еді ғой, жүріп кетті міне. Басына өткен болса, комментке «жиза» деп кет. Қаладан қалаға таксимен барған кезде. 5 минуттан кейін. Бала, кондиционерді өшірмесекші. Көргеннен. Осымен видео бітті, достар. Қай видеоны тиктоктан көріп, танып білдіңіздер, комментке жазып кетіңіздер. Ал ендеше, келесі кездескенше.